сәлем достар бұл CSS курсының бірінші сабағы біз алдыңға курсымызда аштымылдың негіздері туралы үйрендік бүгінгі курста біз css тің негіздерін үйренеміз жалпы CSS деп отқанымыз не ол мен ол үшін арнайы үш сурет жүктеп алдым интернеттен қазір түсіндіріп кетейін аштмл деп отқанымыз ол қанқасы болса егер міне басы денесі структуралық элементі ал CSS ол сырт әлпеті деп айтсақ болады оның түрі сәнденіп киінуі осының бәріне CSS жауап береді және де тағы да бір мысал бар егерде HTML мен CSS-ті құрылысшылар деп алатын болсақ онда аштымыл деп отқанымыз ол кірпіштерден құралған структура болып саналады ал CSS оны бояйтын адам болып саналады міне айырмашылығы сода жалпы аштмл мен тек структурасына жауап береді ал CSS оның бет әлпетіне жауап береді жалпы css тің синтаксисі қандай оның селекторы болады бұл жерде п тегін алып тұр одан кейін property мағынасын береді свойство одан кейін property well мәнін береді значение осының бәрі бір ережені құрайды осы тұрғанда айтып тұр п тегіне қызыл түсін бер деп тұр селектор деп отқанымыз ол таңдауы оған тегті класты және айдиді де жазуға болады ал property мағыналарына жалғыз колордан басқа да бірнеше түрлері бар background, width, height деген сияқты жалпы CSS қандай қосатын түрлері бар оның екі қосу әдісі бар біз ол үшін папка ашайық арнайы сайт деген Sublime редакторын ашайық Mac-та болса cmd n Windows та болса ctrl n басу арқылы жаңа файл жасаймыз осы жерге біз shтmлдың структурасын жазамыз Аштымыл тегі Аштымыл тегін жабамыз басы hat боди денесі хейттің ішіне тайтл саламыз міне сайт деген папкаге мен сақтаймын индекс нүкте аштмл деп CSS негіздері жалпы CSS-те қоспастан бұрын мен ішіне жазып кетейін контент аш бір тегін салайық тақырыбын бүгінгі сабақта біз CSS негіздерін үйренеміз және де p тектерін салып кетейін бұл бірінші абзац екінші абзац бұл жерде тұр кез келген мәтін осы жерде болу керек енді css цссімізді қосайық Мана айтып кеткендей екі әдісі бар мен қазір бірінші әдісін көрсетемін ол аштмл құжатының ішінде салу ол үшін арнайы Style тегін саламыз атрибут саламыз тайп текст css деген ал ішіне css-тің өзін саламыз қазір біз p тегін салатын болсақ оған түсін беретін болсақ color red right. қазір онда біздің абзацтарымыздың барлығы қызыл түске айналады міне қараңыз біз p деп p тегтерін таңдадық одан кейін фигуралық жақшалар салдық міне ішіне біз color түсін бердік қызыл деп сақтадым қазір мен парақшамды ашам индекс нүкте штмл міне көріп бізде мына үш абзац қызыл түске айналды ал тақырыбымыздың фонын өзгерткіміз келсе онда біз жаңағыдай синтекспен жазамыз міне h бір деп жазайын фигуралық жақша ішіне background деп жазамын Background ол фонның цветін өзгертетін мағына green деп қояйық жасыл сақтадым парақшаны жаңарттым міне оның фоны жасыл түске айналды осылай цсс жұмыс істейді мына жерде мен п деп селекторын бердім Аша дейін. бұл селектор деп айтады таңдау біз п деп таңдадық одан кейін аш бір деп таңдадық біз п тегіне колор түсін бердік қызыл деген ал h бір тегіне біз background фонын бердік Green жасыл және де бұл тегтерде біз бірнеше параметр бере аламыз мысалға біз п тегіне тағы да біз background беруге болады сары түсін берейік yellow осы тұрғанда біз P тегіне екі мағына бердік Color, Background. біз Color деп түсіне жазудың қызыл бердік ал Background фонына сары түс бердік қазір бізде абзац қызыл түсі болады ал фоны сары түске айналады парақшаны жаңартамын міне көріп тұрғаныңыздай фоны сары түске айналды ал жазуы қызыл түске айналды бұл цсстің бірінші қосу әдісі екінші әдісті көрсетіп кетейін қалай қосуға болатынын ол үшін мынаны өшіріп тастайық сақтадым парақшаны жаңартсақ қазір орнына қайтып келеді бәрі Арнай линк деген тег бар have деп файлдың орналасқан жерін көрсетеміз қазір мен бұл жерге нүкте css деп жазып кетейін артынан бұл файлды жасап шығарамыз одан кейін rel relation стайл деп жазу керек таблица стелей содан кейін түрін жазады type текст css қазіргі браузерлерде тайп міндетті емес жазуға бірақ мен арнайы жазып кеттім толық синтексисін көрсету үшін манағыдай айтып кеткендей жаңа файл жасау үшін cмд n немесе ctrl n арқылы жасайсыз осы жерге мен p тегіне түс берейін қоңыр сақтадым сайт деген папкамен мен стайл деп сақтаймын өйткені мен мына жерде линк хрефте мен стайл нүкте цсsс деп көрсеткенм сондықтан да дәл сондай атпен сақтаймын оны қосу үшін біз бұл жерде не істедік біз link арқылы стyйл нүкте файлын осы аштмл құжатқа қосып жатырмыз сондықтан да мына жердегі жазылған ережелердің барлығы осы аштмл құжатында жұмыс істейді жалпы cSS файлын бір бөлек файлға шығарған неге дұрыс болып саналады өйткені сіздерде бірнеше аштмл құжат болатын болса сізге әрбір аштмл құжатқа қайта қайта жазап отыра беруге қажеттілік болмайды тек сіз бір ақ файлда жаза қоясыз қалған html файлдарда осы цssті қоса қоясыз қазір біз бұл манағыдай жазып кеткен style тег арқылы қосып тұрғандай болып сезіледі осы жерге әкеліп қосып қойғандай екеуі осы тегпен нық байланысып тұр мен парақшамды жаңартам. міне бұл қоңыр түске айналды өйткені біз стайл нүкте файлымызды оны қоңыр түске айналдырдық ал аша деңге біз бакграунд берейік тағы да қызыл фон берейік ал тексттің түсін аққа қайналдырайық white біз бейдедік міне аш бірге background бер қызыл түсті потом колор бер ақ түсті background бізде фон қызыл түске айналады колор деп отқанымыз ол тексттің түсі аққа айналады парақшаны жаңарттым бізде фон міне қызыл түске айналды ал мәтін текст ол ақ түске айналды сондықтан да біз жазуда апан көрініп тұрмыз қазірде біз екеуіне бірдей -e, түс беретін болсақ онда жазуымыз да көрінбей қалады мысалға ред рeд парақшаны жаңарттым міне бізде жазуымызда қызыл түске айналған соң көрінбей тұр мен боянған соң браузер арқылы көріп тұрмын бұлай қарасақ көрінбейді міне осыменен мен бірінші сабағымды аяқтадым келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар